ауданында болған қақтығыс бүкіл елдің қабырғасын қайыстырды. Жанжал салдарынан 10 адам қаза тапты, 100-ден астамы жарақаттанды, мыңдағаны шекара асып кетті. Отқа оранған ондаған тұрғын үй, сауда орындары және көліктер тағы бар. Бұған дейін де жергілікті халықпен дүнген этносы арасында түсініспеушіліктер болған. Бірақ осындай ауқымдағы қақтығыс бірінші рет. Қордайдағы жағдай туралы алғашқы ақпар Жамбыл облыстық полиция департаментіне 7 ақпан күні кешкі 7-лер шамасында келіп түседі. Жаппай төбелестің соңы атысқа ұласып үй жайлар мен ғимараттар өртенеді. Артынша бұл бейне кадрлер әлеуметтік желілерде әп-сәтте тарап үлгерді. Толыққанды ақпарат жетпеген мұндай қысылтаяң шақта халықты үрей билейтіні бар. Көпті көзе ұғып от көзегісі келетін арандатушылар да табылады. Сондықтан мемлекет басшысы жағдайдың бақылауда екенін айтып, сол күні Твиттер парақшасына хабарлама қалдырды. Жамбыл облысы Қордай ауданында бұзақылық сипаттағы жаппай төбелес болды. Оны арандатушылар өз пайдасына қолданбақ болған. Полиция жағдайды реттеп, өз бақылауына алды. Қоғамдық тәртіпті бұзғандар жауапкершілікке тартылады. 8 ақпан күні сағат түнгі 2-лер шамасында Қырғыз-Қазақ шекарасындағы қарбалас күшейді. Қырғызстан шекарашылары жағдайдың ушығына байланысты қызметтің жетілдірілген нұсқасына ауыстырылды. Бұл туралы 7-сінен 8-іне қараған түні Қырғызстанның мемлекеттік шекара қызметінің баспасөз қызметі хабарлаған. Артынша Қырғызстанмен шекараның жабылуы туралы ақпаратты Қазақстанның ұлттық қауіпсіздік қызметінің шекара қызметі жоққа шығарды. Шекара жабылған жоқ. Бұл қауесет шындыққа жанаспайды. Штат режимінде жұмыс істеп жатырмыз делінген хабарламада. Ал ел билігі тез арада шешім қабылдап, бірер сағаттан кейін ресми мәлімдеме жасады. Мен қаза болған азаматтардың отбасыларына көңіл айтамын. Зардап шеккендердің тезірек сауығып кетуіне тілектеспін. Қазір полиция мен ұлттық ұлан бұл жағдайды бақылауға алды. Осыған орай мен үкімет комиссиясын құруды тапсырдым. Оған премьер-министрдің орынбасары Бердібек Машбекұлы Сапарбаев төрағалық етеді. Үкімет комиссиясы бұған оқиғаның себебін анықтайды. Комиссия төрағасы Бердібек Сапарбаев Ақордадан шығысымен бірден Жамбылға аттанды. Ал елордада қалған өзге құзырлы органдардың басшылары журналистерді жинап, шұғыл жиын өткізді. Ішкі істер министрі оқиғаға қатысы бар деген күдікпен 47 адамның ұсталғанын мәлімдеді. Сол жерде болған адамдар төбелесіп, видеоға түсіріп, әлеуметтік желі арқылы таратқан. Нәтижесінде басқа ауылдардан келген 300-ден астам азамат төбелеске қосылып кетті. Екі жақ бір-біріне тас лақтырып, таяқпен ұрып, қару қолданды. Нәтижесінде 8 адам қайтыс болды, 40 адамдан астам жарақат алды. Жағдайды тұрақтыру үшін оқиға орнына ішкі істер органдарының қосымша күштері жіберілді. Жедел тергеу тобы құрылып, адам өлімі, бұзақылық фактілер бойынша бірнеше қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі күні жағдай тұрақты. Жанжал кезінде 30-дан аса үй, 15 сауда нысаны және 23 автокөлік өртеніп кеткен. Масанчиден бөлек жақын маңайдағы тағы бірнеше ауылда да қақтығыс болған. Өйткені WhatsApp, Telegram мессенджерлері жағдайды ушықтырып жіберген. Бұл жанжалды бастағандар ешқайда қашып құтыла алмайды. Қазір интернет, барлық әлеуметтік желілер, мессенджерлер мониторинг жасалуда. Ол жерде видео, аудио хабарлар барлығы қаралатын болады. Қазірдің өзінде бірнеше қолданушылар анықталып отыр. Ол мәліметтер құқық қорғау органдарына беріледі. Бұл жанжалды бастағандар да, оған қоса барлық провокаторлар да жауапқа тартылады. Желіде қақтығыстың неден басталуына қатысты да түрлі ақпарат тарады. Мысалы, жаппай төбелестің басталуына қария мен балалардың өлімі себеп болды деген қауесет бар. Бірақ ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев бұл мәліметті жоққа шығарды. Брифингтен кейін журналистер Абаевтан Масанчиде қарт кісі мен балаларды балтамен шапты деген ақпараттың анық қанығын сұрады. Адамды балталап тастаған деген ақпарат жалған, деді Абаев. Жергілікті халықтың тілегені де осы: ел іргесіне іріткі түспесе екен деп жатты бәрі. Мынандай жүгенсіздікке бас жібермейік, тәртіп сақтайық, халқымыздың, жастарымыз бәрі аман болсын, бәріміз соған атсалысайық. Мынандай енді мен ойлаймын, мына билік тарапынан бір кәдімгідей не болу керек, кішкене тәртіпке келтіріп, елдің бәрін кішкене
түзеп, тежеп дегенде. Сонда бармаса білмеймін, мен өте қиын жағдай болып отыр. Барлықтарымызды соны атсалсайық, халқымыз аман, тыншылық болсын. Благодарю Аллаха, что мы живем в таком красивом, таком благодарном земле. Бір Аллаға шүкіршілік айтам. Бейбітшілікті ту еткен осында елді тұрып жатқанымыз үшін үкіметке алғысымызды білдіреміз. Жерлестер, ешқандай арандатушылыққа жол бермеңдер. Сан жылдар бойы тату тәтті өмір сүріп келдік. Санаулы адамдардың тұрмыстық сипаттағы мәселесіне бола күллі елдің мазасын алдық. Біздің ақсақалдардың да қателігі барын жасырмаймыз. Қариялар жастар арасында түсіндіру жұмыстарын жиі жүргізіп отыру керек. Бүлінген өзге жұрттарда бүгінде дау көп. Қазақтың байлығы тату тәтті тірлігі. Сондықтан ел ағаларда Қордайдағы жанжалға байланысты пікірін білдіріп көпті ауызбіршілікке шақырды. Ауыл арасында кішкентай нәрсеге күйткі у шығарып, соны төбелес шығарып жүрген провокаторларға аса қатты жаза қолдану керек деп ойлаймын. Сондықтан бауырларым, бұл әңгімені тоқтатыңдар кезінде. Ары қарай ушықтырмаңдар. Бетеге кетсе бел қалар, берекең кетсе нең қалар дейді. Бізде береке болса, тыныштық болса, татулық болса бәрі болады. Тыныштық болмаса, татулық болса ештеңе де болмайды. Осыны әрбір қазақстандық ұмытпау керек. Ортақ шаңырағымыздағы тыныштық сақтауымыз керек. Ашуға ермеуіміз керек. Ал Алматыда дәл осы күні Барахолка базары санитарлық күн жарияланғандықтан жабылғаны хабарланды. Ал Қордай ауданына келген сол кездегі үкімет басшысының орынбасары Бердібек Сапарбаев қаза тапқандардың отбасына кіріп көңіл айтты. Ауруханаға келіп жарақат алғандардың қал жағдайын білді. Сондай-ақ Жамбыл облысы әкімдігімен бірлесіп қаза болғандарды жерлеуге зардап шеккендерге қол ұшын созуға уәде етті. Арнайы брифинг өткізіп, шын кінәлілерді анықтап ауылдағы жағдайда тұрақтандыруға сөз берді. Қазіргі таңда біз енді арандаушылардың кімдер екенін білмейміз, но бірақ мынау түндегі болған оқиғаларды қараған кезде, одан кейін қазір өздеріңіз енді көрдіңіздер, ана үйлердің, ана сауда орындарының, ана көліктердің қандай жағдайға ұшыраған, ол жай енді қарапайым халықтың қолынан енді келмейді деп ойлаймыз біз. Бір жағынан жаңа өшердің тұрғындары айтып отыр, өшердің тұрғындарының да қолынан келмейді. Сондықтан біздің ойымызша арандатушылар, арнайы ұйымдастырушылар болуы мүмкін. Оны мен жаңа айтқан право қорғау органдарына құрылған жұмысшы тобы зерттейді, тексереді, анықтайды. Масанчи ауылындағы жанжал салдарынан ұсталған 47 адамның 44-і босатылды. Бұл туралы бұрынғы вице-премьер Бердібек Сапарбаев мәлімдеді. Жамбыл облысы Қордай ауданындағы қақтығыста ауыр жарақат алған 5 азамат санитарлық авиацияның ұшағымен Алматы қаласына, ал біреуі Таразға жеткізілді. Мәлім болғанда екеуінің миы мен қаңқасына зақым келген, сондай-ақ оқ жарақатын алған. Қақтығыс салдарынан жарақат алғандар туралы толыққанды ақпарат 9 ақпанда белгілі болды. Денсаулық сақтау министрінің орынбасары Ләззат Ақтаева Қазақстан мен Қырғызстан ауруханаларына барлығы 165 адам көрінгенін алға тартты. Оның 115-ine амбулаторлық көмек көрсетілген, ал қалғаны ауруханаға жатқызылды. Алматы қаласында 5 операция жасалды. Әсіресе іш қуысындағы аяқ және мидағы жарақаттарға шұғыл медициналық көмек қажет болды. Дәрігерлер қолдан келгеннің барлығын жасап жатыр. Қордайдағы науқастарға көмектесу үшін қосымша арнайы мамандарды жібердік. Бұған қоса Қырғызстандағы науқастардың жағдайын да жіті бақылап, оларды елге жеткізу бойынша тиісті шаралар атқарылып жатыр. 9 ақпанда Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев Қордай аудандағы қақтығыстың кімнің кесірінен болғанын айтты. Бұл туралы Тоқаев Твиттер желісінде жазды. Мемлекеттік органдар қызметкерлерінің салғырттығы арқасында арандатушылар қан төгіс жасады. Олар жазаланады. Мемлекет зардап шеккендерге қолдау көрсетеді. Бейбітшілік пен келісім біздің басты байлығымыз. Оны бұзуға ешкімнің құқығы жоқ. Ал ішкі істер министрлігінің өкілдері Қордайдағы қақтығыс салдарынан 10 адамның қаза тапқанын ресми түрде растады. Оқиға орнында 8 адам қаза тапса, түнде тағы 2 адамның көз жұмғаны белгілі болды. Сонымен қатар ішкі істер министрлігі полицейлер қақтығыс кезінде қару қолданбағанын айтты. Жарақат алғандардың арасында біздің 5 қызметкеріміз бар. Оның үшеуіне оқ тиген. Соған қарамастан полицейлер қару қолданбаған деді ішкі істер министрінің орынбасары Алексей Калайчиди.
Бұған қоса елордадағы брифинг барысында оқиғаның қалай ұшыққаны да белгілі болды. Тұрғындар жолды бөлісе алмаған. Ауылда үш адам бір көлікте кетіп бара жатқан, тағы үш адам жүк көлігінде отырған. Олар ауылдағы жолға шықпақшы болыпты. Кейін қос тарап жолды бөлісе алмаған, салдарынан олар сөзге келіп оқиға орнында бір-біріне қол көтерген. Кейін оқиға орнына полиция қызметкерлері келіп мәселені шешкен, алайда әлеуметтік желідегі ақпараттар жағдайды ушықтырып жіберді. Ал 9 ақпанда сағат 13:30 шамасында Ішкі істер министрлігі Қордай ауданындағы жағдайда арандатушылар анықталғанын мәлімдеді. Сол күні Жамбыл облысының сол кездегі әкімі Асқар Мырзахметовтің шешімімен Қордай ауданында төтенше жағдай режимі жарияланды. Ал арнайы комиссия басшысы Бердібек Сапарбаев жергілікті жұртпен кездесіп, қираған үйлер мен кәсіпкерлік нысандар қалпына келтірілетінін алға тартты. Ал аймақтағы жағдай тұрақты. Кешелі бері ешқандай қақтығыс тіркелген жоқ. Алдағы уақытта да оның қайталанбауын қатаң қадағалаймыз, деді ол. Кешеден бері осында сіздерде біз жұмыс істеп жатырмыз. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың берген тапсырмасы бар. Осы жерде тәртіп орнату, тиіштер жасау. Енді кеше түні бойы осында болдық, барлығы тиіш. Сондықтан мынау қайтқандарыңыз дұрыс. Елге қайту керек. Енді барлығы тиіш болады, барлығы дұрыс болады. Бүгінде біз осында жұмыс істейміз, ертеңде жұмыс болады. Осы жерде барлық мынау полицияның қызметкерлері барлықтары. Барлығын қалпына келтіреміз, кім кінәлі барлығын анықтаймыз, олардың бәрін жауапқа тартамыз. Жамбыл өңіріндегі жағдайдан кейін 7000-нан аса адам шекара асқан. 9 ақпан күні олар біртіндеп елге орала бастады. Қазақстан мен Қырғызстан шекарасындағы жағдай да тұрақталды. Кеденде жеңілдетілген тәртіп енгізілді. Яғни жерлестеріміз өткізу бекетіне небәрі 3 минуттай аялдайды. Жеке куәлігін көрсетсе жеткілікті. Ал елордадан аттанған комиссия осы уақытта Қордай ауданына қарасты Сарытөбе, Масанчи, Ауқатты және Қаракемер ауылдарының тұрғындарымен кездесу өткізді. Мына жерде мынандай мәселені тоқтататын бір ғана жағдай бар. Ол не ол? Ол ашуды тасытпай, ашуды басып, ақылмен келетін жағдайға келе. Басшыларға жеткізіледі. Айтып жатқандарыңыздың барлығын. Мен ертең Астанада боламын. Осы мәселенің бәрі жеткізіледі, айтылады, өзгереді. Көп нәрсе, мен соған көзім жетіп тұр қазір. Оған уәде беріліп жатыр. Ұлтына ешкімнің бөлінбейді бұл жерде. Барлық азаматқа заң бірдей. Тәртіпсіз ел, ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды дейді. Егер біздің ата заңымызды өзіміздің құл қылатын болса, егер біздің сол құқық қорғау органдарын, Қазақстанның әрбір адамының конституциялық құқығын қорғайтын азаматты тепкілеп жатқан болатын болса, ол тек қана әскерге ғана бармай жүрген емес. Түрменің екенін көру керек. Қолын көтеріп, қара құсына байлап түрмеге тоқыту керек ондай азаматтарды. Аудандағы қайғылы оқиғадан кейін мемлекет басшысы бірқатар шенеунікті қызметінен босатты. Оның ішінде облыс әкімінің орынбасары, Қордай ауданының әкімі, облыстық полиция департаментінің бастығы, аудандық полиция бөлімінің басшысы бар. Артынша Тоқаев Жамбыл облысының әкімі Асқар Мырзахметовті қызметінен босатып, орнына премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаевты қойды. Артынша тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың төрағалығымен қауіпсіздік кеңесінің отырысы өтті. Нұрсұлтан Назарбаев Қордайдағы жаппай төбелес салдарынан қаза болғандардың туыстарына көңіл айтып, зардап шеккендердің тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдірді. Өткен 30 жылда еліміз еңсерген қиындықтарды еске салып, бейбітшілік пен келісімді сақтау үшін халықты жауапкершілікке шақырды. Бұл жағдайдың себептері анықталып, кінәлілер жазаға тартылады, деді елбасы. Тыныштық болмаса ештеңке болмайды. Мәңгілік ел де болмайды, ештеңе де болмайды. Сондықтан біз жақсылап ойлануымыз керек. Әрине, билік басында отырған адамдарға, азаматтардың өзінің алдында тұрған міндеті бар. Бірақ та бұл халықтың міндеті. Ішіміздегі тыныштықты сақтау. Сондықтан бұл мәселені жіті тексеріп, әр қылмысшыға өзіне тиісті жаза беру керек. Құқық қорғау органдарының да жіберген қателіктері бар. Жергілікті әкімшіліктер, облыс, аудан, ауыл әкімдіктері қайда болды? Біздің ассамблеямыз бар. Ассамблеяның ешқандай өкілеттік құқығы жоқ. Дегенменен сондай мәселелер шығады деген жерлерде ассамблея бәрін біліп отыру керек. Мұндайға бұдан былай жол бермеу үшін өңірлердегі әлеуметтік мәселелер шешілуі қажет. Тұрғындар жұмыспен қамтылып, инфрақұрылымдық дамуға баса көңіл бөлінсін, деді елбасы. Бүгінде жаппай тәртіпсіздіктер, жаппай тәртіпсіздікке шақыру, адам өлтіру, бұзақылық,
билік өкіліне күш қолдану, мүлікті бөлдіру, сондай қару жасау бойынша 25 қылмыстық іс қозғалғаны белгілі. Президенттің тапсырмасымен бас прокуратура ведомство аралық жедел тергеу тобын құрды. Олар қазір осы іспен айналысып жатыр.